біржан сияқты қонақтарға базаралының жәйін бұл ауыл білдірмеуге ше... тырысты сондықтан абай базаралыға тез ғана ер мен ат ғызып жөнелтуді өз міндетіне алды айқыз бен нұрғанымға қарап базекенің үстіне шапан кемзал басына тымақ кигізіңдер деді кейін базаралы жөнелерде абай айтқан ат тұрманға қосым етіп нұрғаным өз қолымен әдемі жаңа шапан әкеп базаралының иығына жауып жатып жұрт көзінен бір ғана қақас тауып қадіріңді қимаймын басекем тек өз басыңды неге кішірейттің ішіме от салдың ғой деп қалды осы күні түс ауған соң біржан құнанбайдың үлкен ауылынан аттанған еді кеше әмір қонаққа шақырып кеткен бүгін бұл қонақтар сонда бармақ біржанға дәл жүрер кезінде ұлжан өз үйінен өз алдынан дәм татқызып отырып бата берді де оң сапар тіледі сонымен қатар айғыз нұрғанымдырға келгізіп, тоғыз тоғыз сый Бір біржанның өзіне өз қолынан үлкен күміс тай тұяқ қасындағы бар жолдасына қоржын тола манат мақпал сәлем сауқыт берілді Аулыма келіп мұндағы үлкен аға кішініні өнеріңі қарқылып барасын. барасың қайда жүрсең жолың болсын өнерің шырағым біздің апа жеңге боп саған ұсынған жол жорамыз осы ризалықпен аттан деді бұл үйде біржан үлкен алғыс айтып ұлы қызыңның игілігін көр жақсана, ана ауылыңда еліңде көрген сый құрметім қайда жүрсем де есте болар құдай риза мен риза деп ұлжан айгерімдердің қолдарын қос қолы мен кішілік құрметпен тұтып қош айтысып шықты абайдың сыйы біржанның өзіне тартқан сар ат сонан соңғы бар жолдасына жетектеткен және бірнеше жуан тоғыр екен сондайлық қос қосармен жандар пұшантайға әмірдің қонағына жөнелгенде абай ербол айгерім де бірге аттанды айгерімді қалдырмай бірге ала кел деп абайға көп тапсырған үмітей мен әмірдің тілегі бар еді соны ескеріп абай айгерімнің тартынғанына ұялғанына болмай ертіп алған осы сол күні кешке құнанбайдың үлкен әйелі күнкенің ауылында әмір тіккізген үйде болды бұл соңғы түнде де ән молай айтылып еді бірақ еттен кейін таңға шейін созылған біржан абай мәжілісі де ұзақ болды жаз бойы біржанды тыңдап ән қадірін әннің қасиетін азамат өнерінің бір зор биігі деп бағалаған абай күйден толқыған көңілінен естілмеген бір сыр жырын шығарған еді құлақтан кіріп бойдалар, жақсы ән мен тәтті күй көңілге түрлі ой салар әнді сүйсең менше сүй деп бастаған өлеңін жаңға осы мәжілісте оқып берді Бір жан абайды өз ішінен ойшыл кемел жас көретін мынау өлең оның саналы ақын өнерінде шын өзгеше етіп танытты абайжан менің әнім саған жақсы қозғосалы деуші ең сен болсаң әндегі біздің өзіміз байқамай еліме жүрген түкпірді ашасың ендігі өміріме бор арттың ғой деді ендеше мүддесіз бір жерден шыққан екен бір жанаға. мүдде жолында біріміз ары біріміз бері шыға жатармыз бір ғаны саған айтып кетсем дегенім өзіңнің әнді көтеріп дей өлең сөзді мен де ең алғаш бағалағаным осы десем не де дейсің саған менің бергенім көп десең маған сенің бергенің жол азығын қанша екенін өзің де бір аңғарсаңшы деді жаз бойы бір жаннан абай барлық орта жүз арғын найман керей уақтағы күйші әншіні ақын ақыл көйді көп естіп көбі қонып еді соның бірі қазір есіне түсіп бір жанаға тек өнер қадірін білгеніміз анық болса өмір түрлікте басқа шауып төскерлеген өнерді ғана қадір тұтайық рас онда сіздің аз болып жалғыздық көруіңіз қақ бірақ сол жақсылық жолы жаманшылық пен жарғыласы екенін ұмытпай сақтайық деді бұл екеуінің де табысып түйіскен жеріндей болатын ботаның азнабайдың апшысын әммен қуырған бір жан осы жолда өзінің бір қимылын көрсеткенде кісідей әңгіме сырлары сондайға көп сарқып екі шабытты көңіл ұғысты да сәл тыным тапты кеш жатқан қонақтар түске жақын тұрып шай ішіп болған соң тез жүруді талап етті аттар ерттелгелі бір талай уақыт болған еді ақыры абай бастаған барлық бір жан достары еркек әйелі болып тысқа шығып сал селдерді қолтықтап тұрып аттандырған кезде біржан ең соңғы бір ағалық тілекті жас әншілерге жолдады әмір өзің бастап айгерім үміттей қосылып тұрып жиырма бесті бір шырқаңдаршы менімен сендердің айтқан қош-қошың сол болсын асыл інілерім деді оқшау тілек бірақ біржанның бойына сиятын серілік ерке тілек абай мақұл көріп түсініп тұр жастар да іркілген жоқ әсем қосылып шырқап кетті осылар бір айтып шыққанша көзін аз азғана езу тартып ұйып тыңдаған бір біржан атының үстінде тұрып енді бір сәт тоқтаңдаршы дегендей белгі етті Құнды жиекті жасыл барқыт түшбақ бөркін маңдайынан кейінірек шалқайтып тұрып жаңағы жастарға еңкейіп бас енді өзі бір ән шырқады бұрын бұл жаз бойы айтпаған ән болатын арманды мұңды кербез әннің қайырмасы шындашты. ей бос балай, өтті ау қош бол аман деп күлді де өңі ағарып қобалжыған біршән, атының басын алыс сапарға қарай бұра берді артынан қарап қатып таңырқап тұрып қалған абайларға әнін әлі тыймай арнап шырқап барады өзгеден бұрын бұл жөнді қан абай еді мынасы жаңа ән дәл осы арада туған бізбен қоштасып айтқан ән ғой шын шабыттың өзі ғой деп қызығып тыңдап қалды абайдың осы сөзінен жаңа ән туып кетіп бара жатқанын аңғарған әмір ата жүгіріп кермеге барып ерттеулі тұрған алатқа қарғып мініп алды үйреніп қалам есте кеткені обал да деп шаба жөнелді ол сонымен қонақтарын қуып жетіп бірге жанасып кете барды біржан осы әнін тыймастан шырқап қалқытып айтып бара жатты абай тобы талмай тыңдап әлі тұр ұзақ тұрды ән бір сәт үзілген жоқ ей бозбалай ай өтті ау заман ай қош бол аман жолаушылар ұзап барады айгерім үмітейлердің құлағына соңғы қайырма әлі де анық естіліп тұр Алыстағы көк жотаға қонақтар өрлеп барады қозыкөш жерге жетті әлі естіліп тұр неткен үн деп ербол тамаша сүйсініп тұр енді біразда қонақтар әнін үзбестен белден асты әмір сол жотаның бер жағында қоштасып қайта жортып келе жатыр абайлар оның оралып келгенінше үй сыртынан қозғалған жоқ әмір үйреніп келді тақай бере ей бос балай деп жаңағы қайырманы айнытпай дәл әкелді әннің атын екен деп үміте сұрап еді әмір оқыс сұраудан аңырып қалып япырау әттеген ай атын сұрамаппын ғой деді оның атын жаңа ел айтқан жоқ па қозыкөш жерге шейін естіліп барады деді ғой атын бір жәнді қоймаған шығар бұл қозыкөш болсын деп абай енді үйге қарай беттей берді дәл осы кезде бұлардың қасына сырлы қызыл таяғын ұстап күңке бәйбіше жетті бар жас бастығы абай боп ол кісіге бет бұрып кішілік амандық айтты Айгер үлкен құрмет білдіріп қатты иіліп тәжім етті бірақ күңке өзгі жасқа қарамай абайға ғана көзін салды абай ау шырағым ау мұның не кімге өнеге беріп тұрсың біздің ауылдан қонақ осылай аттанғанды қашан көріп ең кімді асырып асқақтатып тұрсың осынша басындырып тым құрыса пәрібайсыздықты мына ала құйын әмірге берсең етті сені естияр деген дәмем қайда жарықтығым деді абай ызалана жаздап барып өзін іркіп қалды да апай ойлағаныңыз ауылдың елдің жым жырты ғой сәнім сол дейсіз ғой бірақ ондай сән табылар ән табылмайды ғой деп Шимірік бей күлді де жастарға қарай бұрылды ербол мен әмір қостай күліп сән табылар ән табылмас деп жарыса қайталасты күңке ызамен түйіліп абай жаққа жиденіш көзін бір тастап айналып кетті әмір енді еркін күліп абай аға тілеуің берсін қашанғыдан бұрын үлкен әжемді бір жамбасқа қалып соғып бердіңіз ғой деді айгерім үмүтейлер бұл сияқты кесек қалжаққа өте қысылып тұрып қатты күлді де ұялғандарынан отаудай тез қашып кетісті еркін еркі әмір әжесінің артынан әлі көз алмай қарап өлде маған ол несекен, екен ән салса не шығам екен деп қыңыр тентектігіне басып сылқ сылқ күле берді сол жан аттанып кеткен жазда ол жай ортасына бір үлкен ылаң кірді мұның басы жайлаудың бір жым жырт түнінде жарық айл аспанға мұңды жүдеу шер шаққан нәзік ырғақ әнмен басталды ел бауырға түсіп келе жатқан кез болған еді жайлаудан екі жаққа айрылса көшкен жапсарлас тобықты мен керейдің мен жортуылшылары осы кезде түн шабуылын жиілете береді әр түнде алып кетті Тейіп кетті деп елші даурығып жүр осындай тынышсыз күндерде сақты қойылған жігітек жылқысының түнгі үрісін қалың елдің ортасына ішке қарай беттетуші еді сол жылқы қараша қаумен ауылдар отырған суық бұлақтан кешкі су ішіп өргенде сыбайлас қар шығалы өлкесін бетке алып жайылған алды салды көп болатын кезде дәмелі ер азамат түн баласында жылқыны барлап ат үстінде болады өз әкесінің жылқысы жоққа тән апаз болса да жылқы бағуды сылтау етіп бүгін жылқышыларға еріп оралбайда да шыққан жылқыда қараша балаларынан өзі мықты өзі жау түсіргіш әбілғазы бар ол семізден жараған аяншыл қадалатқа мініп қатқан қара сойылын ерінің алдына көлденең салыпты жеңіл сұр шекпенінің омырауын жарық айға қарсы ашып кішкене тымақтың бір құлағын ішіне жымыра киіп оралбайға әңгіме айтқызып өз анда санда бір шырт түкіріп тастап көп жылқыдан қарап шығып жер шалып келеді жылқының жайлысымен жер шалу мен түк жұмысы жоқ тек қана түс тұманында жүргендей жүреу оралбай әбілғазыдай жақын ағайын жасыл үлкен ағаға іштегі шерін айтып келе жатыр үйден осы бүгін атқа мініп шыққанда қайда барарын қайтерін білмеген делсал дерттен шыққан ұйқы күлкісіз күн кешкелі көп болды ағып сөнген жұлдыздай мұның қиял жұлдызы сонша жарқыра бақты да енді міне өшіп барады өшкен емей немене қызығын ыстық жалынын бұған дәл осы жолы бір ғана кеш ташқан керім бала аз күнде мұның көзінен ғайып болмақ қара кесектен күйеу келеді осы жолы алғалы келеді әкетеді дейді енді оралбай тек дерт құшып айрылу зарын зарлап қана қалғала тұр істер шара деген бар ма дүниеде жоқ па өмір жастықтан осыдан басқа тілегі жоқ ілгері тілеудің бәрі де орындалмай қойсын қысқа тілеу бірақ тілеу тілесін жас сонысы осы жол тек керім бала соның жолында өлу бірақ білегінен ұстап өлу ұзын өрім қолаң қара шашын оралбай өз мойнынан асып тастап қыпша белінен бұралта құшып тұратын айрылмайтын күн болса одан арғы дүние өртеніп кеп мұны жұтсын арманы да қыңқ қан етіп қанжылуы да болмас еді оралбайдың әбілғазыға шаққан зары сол осы жылы көктемде біржан келместен бір ай бұрын екі жас біріне бірі сыр ашқан содан бері жан жүзіне білдірмей іштен тынып жүреді екен жігіт мұңын үн қатпай сыр бермей тыңдаған әбілғазы оралбай әңгімесінің аяғында азғана сөз салды әбілғазы емендей шақпақ сүйек зіл салмақты адам оралбайға әуелі оң теріс деп түк айтпай тек қана бір жайды білмек болды Қызғалай, ол да сендей ынтық қыз жаным сенімен бірге шықсашы деп еді ендеше серттен тайған аруақ атсын тәуекел қылда таш жұт деп бірақ дейді. түйді оралбайдың үлкендер ішінде ақыл салғаны осы болатын тіл көмегі болса да мынандай мырза көмекке қуанып кетті ендігі бір ғана күдігі базарал екен базекем не дейді тәуекел етсем сол қайтеді деді, деді. әбілқазы оған діркілген жоқ қызың керім бала болса ондай жақсы сұлудан жаная дейтін базаралы мекен, екен өзінің кеше ғана байлатқан бал баласын қайтеді істеріңді істеп ал одан ары базаралы түгіл бар жігітек саған болысады болыспай қайды барушы еді деді оралбай мына уақылды естігенде астындағы күміс құйрық ақ көк атын қамшылай жалақтатып дүр сілкінгендей болды дәл осы уақытта екі шалғыншы қаршығалы жақтағы соңғы бір ұзын белге шығып қалған екен аттарын тоқтатып азаялып тың тыңдай бергенде ақ Оралбайдың құлағына қаршығалы жақтан жіп жіңішке боп сызыла созылып келіп тұрған естілді еркіне қоймай қайдасың деп іздеп шарлайды үзіліп талып жетіп еміс естіліп тұрса да әлдебір сабырсыз жүрек шырқырап шақырады оралбайдың тақаты қалмады ағатай ау мынау ән мені шақырып тұр ғой өзі дәл бөкенші жайлауынан қаладан тіпті сүгір ауылының үстінен шығып тұр ғой деді аты да тыным алмай аясында жарқ беріп көлбеңдеп шырқ айналады рас сүгір ауылынан шығып тұр алда сорлай, тілеуін қабыл екен ғой деп әбілғазы кеңкілдеп күліп қойды қатерден қашатын әбілғазы емес бағанадан оралбайға айтқаны оның қиналып ойланып айтқан кеңесі еместі жым жырт тыныштықтан да ат үсті әбігер қақтығысты тілеп жүретін әдеті болатын сол себепті жігіт қызуына шоқ тастап қоздыра түсу бүгін бір ермек көрінген рас шықса одан жасқанып бой тасалап қашатын да әбілғазы емес мына қаралат кепкен қара сойылды осы оралбай үшін сілтеуден іркілмейді оралбайдай жалым билеген жастың шынымен өз бетіне қарай ақыл берерлік ақылда сары да осы әбілғаз екен жас жігіт енді тақат қыла алмай айтқаның шын болса енді жүрші бірге жүрші әбаға бағым ба сорым ба осының шақырғаны мен ғой жалтырғанша жерге кірсемші деді сонымен екеуі жүр жүр десіп тебініп жіберіп ойдан төмен ағыза жөнелісті оралбай осыдан аз бұрын ойындағы тілек байлауы не екенін өзі де атап айта еді қазір ақбоз екпінді желмен бірге соққан құйындай сабырсыз бір ғана арманы бар мұның тақатсыз жүрегіне жаңағы ән керім баланың өз әні боп даусыз сол ғана боп танылады кім айтқанын білмесе де сол дейді шауып келе жатқан көз алдында әнменен толқыған ынтығының әсем бұғақты ақ тамағын жұп жұмыр аппақ мойнын көріп келе жатқандай қазіргі байлауын дәл осы кештегі әмірі күшті құдірет әні болмаса ол әлі талай күн тебіреніп толғанып барып шешер ме ал бүгін ән шықты да жүрек отын найзағай ойнат мөлдір сұлу өзені бар шалқия төстейген кең көкөзек қаршығалы қазір ай астында сұлу сәулеге оранып ақшыл тартады түс мекеніндей боп әппақ -әп -әп буға ораныпты өзеннен шалғыннан шыққан түн буы кей олдарды орай қымта көзден тасалайт. Өлкен өрлей қонған он шақты дауылдың көбі жатқан оттар сөніп түңліктер жабылған тек қана оқта текте әр тұстан ұйқылы үнмен күзеші айтақтап қояды иттер де көбірмейді сол қалғыған өлкеде барған сайын айқындап ән өктейді жігіттер шауып келе жатып танып келеді әйел әлі. сүгір ауылы ортадағы көбел ауыл еді ән соның үстіне қарай шақырғандай бірақ екі жігіт дәл сүгір ауылының өзіне тақап келгенде ән мұнда емес қақ қасындағы ауылда екені білінді оралбай сүгір ауылынан басқа ауылдың әні боп шыққанына түңілген жоқ Үйткені жақындап тыңдаған сайын ол әр ғағыннан әсем зор қалпынан керім баланың әнін әбден таныған алыстан шақырып әкелген еркін алған ән мұның жүрегін адастырмай сүйгенінің әні боп шыққанына сабырсыз жігіт тәубе еткендей Ішінен қандай жақсыырым еді жүрегімді жүрегің қан жайлаудың қалың елінің арасынан қараңғы кеште адаспай тауып шақырып алғаны қалай еді деп кеібалаға алғыс пейілін бағыштап келеді мезгілсіз дүсірлетіп келген екі атты ән шыққан ауылдың көп үйтін шулата үргізді ән бірақ сонда да үзіліп баяулаған жоқ көп көбінмен өшігі өшігіп үрісі қалыңдай беріп ауылдың өзге жасыруға тырысса да оралбай құлағы енді керімбаланың 25-ті айтып тұрғанын аңғарды иттердің бір күн мазасыздан қазалығы дәл осы күндегі оралбай керім бала айналасындағы суық дүние бәтімсіздігі сияқты керімбала мен жеңгесі қапаны мынау көрші ауылдың бір бой жеткені бастанға шақырып алты бақан құрған екен бағанадан бері жас жиын қайта қайта алты бақанға керім керімбаланы мінгізіп әнін тыңдап тұрайды. жақында ұзатылады тау жат елдің адам боп кете береді ау есіл қыршын жақсы бой жеткен деп ішінен келін баланы қимай бірақ сыртқа шығарып тіл қатпай қапаланып тұрған құрбы қыздар әсіресе жеңгелер көп қапа сияқты аса тату есті жеңге бүгін келін баладан басқаның көбіне ән бермей тек өзінің қайын сіңлісіне ғана мұң шағуға ерік беріпті өз қолымен арқанды ырғап тұрып оқта текте үнсіз жасын Керим баладан жасырып сығып тастаптыр. оралбай осы бір сәтке келді ақ атты ақ сойылды жеп жіңішке сұңғақ бойлы жас жігіт бақанға жолдасынан бұрын жетті тықыршып шыр қайналған атынан оралбай сарт етіп түскенде келінбаланың үні үзіліп қалды айдың әлсіз ақ сәулесінен туғандай бұл мен нұрдың тып тыныш пайда болғандай жігіт келді ғайыптан пайда болған қиял жасы түн жігіті әнмен таласып өзі де әндей боп келген сияқты оралбай асыға басып алтыбақанға келгенде тіл септігі аз тек көңіл қабақ әр қимыл ғана келдің бе көрдің бе дегендей керімбала ешкімнен қаймықпастан кеп жігіттің қолынан ұстап саусақтарын қысты да алтыбақанға тартты жиын жұрт екі қуанып қызыға тұрып кезек берді Ақ дидарың көргенде балқыдым деп оралбай бастап керімбала ақыстап еріп кетті екеуінің сағынысып келген жүздері аясында астында әппақ боп толқына қобалжиды аға әнші ұмытпас біржан қастарына кеп мен ағар деп жігіт батасын беріп бар қиынға батыл бастап тұрғандай керім бала мен оралбай көп ән салды сағынысып зарығып қалған жүректер сөзбен айтсалма алмас шер сырларын әнмен үзбе айтады біресе кезектеп бірін бірі тыңдап алып біресе айырылыса алмай қызық шаққа қана алмай қосылып айтады сол әндер екеуін елтісіп ақыл мен еркін алды барлық алдағы өмір байлауында жасатты әбілғазы мына екі жастың ажарына көп қарап үйлес үндерін көп тыңдап тұрып мына екеуін өлім ғана айырар деген ойға ке Өзі әкім қожаның келіншегі қапамен құрдас жойнайтын шынында әкім қожа екеуінің жас шамалары да жақын және ағайын ішінде үнемі тату сыйлас болатын аз сөзбен бір аға бір жеңге тез ұғысты да барлық жасты өздері меңгеріп билеп алып керімбала мен оралбайды өзгі топтан бөліп жіберді оралбай керімбаланың қыпша белінен құшап қысып тұрып өзінің бүгінгі түнде немен келгенін айта бастап еді керімбала көп сөйлескен жоқ жаным жарығым деп жігіттің бетіне ыпыстық бетін басты көзі толы жас бар аздан соң жасын жұтқандай боп тамағын бір кенеп бар дүниеге кейісті шағымын білдірді құдайдың құртар күні қу күні келіп қалды ғой мен менің басыма бірақ ойым оңға саным саңға бөлінсе де сенен айырылар мұршам жоқ немен келгеніңді түсіндім әнеу күні бір айтқаныңда сұмдық көріп енді ер өзіңде баста біз де ұрпақ едік қой аруақтар жар болсын жарым деді оралбай өзінің осындай ынтығынан жарым деген сөзді естігенде жанып кеткендей боп жабыса сүйіп, үнсіз қатып қалды жаным жарым деп Керим баланың өзі айтқан анық құштар үнін мен қатты құмарлық сыбырмен айтты осыдан соң бір ақ күн өтті келесі түнде оралбай қасына құрбылас үш жігітті ертіп алып кеп, керімбаланы алып қашты екі жастың есін алған жалыны бұларды осындай шаққа жеткізді олжа іші болса үстіндегі аспан жарылып жат төгілгендей өрекпіп бүлінді керімбала сүгірдей көп көкаласы бар мыңдайдаған байдың қызы берген жері қаракесек қамбардың мақты малды жері содан сан рет айғыр үйірі мен қыруар жылқы сүгір енді қызының отауын көтеріп ырғап жырғап ұзатқалы тұрған бөжей сүйіндік заманынан бері бұл күнге шейін жігітек бөкін арасында араздық салқыны түсіп көрмеген еді бірақ мына жастардың мынау қылығы енді бөкіншіні тұтас тулатып өртке салғандай болды жәй бөкіншінің бірі демес емес өзі сүгір бұл күнде сүйіндік өлген ендігі тізгін көбі осы сүгірде болатын көп жылқысының арасында біреуге атмайын, біреуге ат саурын дегенді бергіштей жүріп сүгір салмағы күшті бай боп ол содан асып жуансып та паңданып жүретін соңғы жылдар бөкенішінде бір қалжың лақап бар еді сүгірбай қалаң жылқыға мінген кісіні көрсе мынаның мінгені менікі емес пе деп айтады дейді енді сол сүгірге қараған бөкеншінің байбөбек жанкөбектей үлкен аталары борсақ дәлекеңдей қоңсы туысы түгел сүгірдің әкімқожа балқожа нұрқожа деген балалары мен өзі боп тулағанда әуелі жігітектің жылқысын тиі аламыз деп бір жасанды Қауменді шау боламыз деп бірлі оқыды исі жігітекке тұрысар жерін айсын, болмаса бір күн бір түн ішінде қызбен жігітті алдыма қол аяғын байлап әкеп салсын деп бір айбаш шекті осындай өрттей шалқыған жиын ашуы әр жаққа бір лап беріп кеп аяғында бөжей ауылына кісі салды бұл күнде жігітектің бұрынғы басшылары бөжей ғана емес байдалы түсіп те қайтыс болған енді ел сөзіне ие болып біргелкі жас буын шығып еді олар бөжейдің балалары жабай әділ сонан соң жаңапері боп атанған табанды қырыс бейсенбі және қу бастан қуырдақтық ете алады қан сүлік әбділда болатын таңертең жаманат біліне салысымен бөкеншінің шапқылай жиналысып әбігерге түскенін сыбайлас жігітек күні бойы естіп біліп отырған еді әсіресе бір ғана белдің астында отырған қарашаның ауылы ламыл алмай қабарланып тұрды жансыздар жіберіп бөкеншінің әр саққа толқыған іштей сөйлескен ашу кеңесінің де бәрін білді өздері біле тұра өзге жігітекке де қайта қайта кісі шаптырып хабарлап тұрған